Отандық тауар өндірушілерді қолдау үшін ұлттық қордан 100 миллиард теңге қаржы бөлінген. Халықтың қыруар ақшасы қайда жұмсалып жатыр? Бәйтерек холдингінің өкілдері журналистермен бірге бірнеше кәсіпорында болып, қаражаттың қалай игеріліп жатқандығына көз жеткізді. Тақырыпты аймақтағы тілшіміз Ардақ Асылханұлы толықтырады. Қарағанды қаласындағы сүт комбинаты 3 жыл бұрын мемлекеттің қолдауымен жаңа қондырғылар сатып алған. Әлемнің озық технологиясымен жұмыс істейтін бұл құрылғылар тәулігіне 100 тоннадан астам сүт өнімдерін шығарады. Кәсіпорын жақында ғана даму қорынан тағы 134 миллион теңге жеңілдетілген несие алды. Бұл қаржыға біз 8 көлік сатып аламыз. Бұған дейін ауыл аймақтан сүт жинап, оны комбинатқа жеткізу өте қиынға соғып келген еді. Енді бұл мәселе түбегейлі шешілді. Жаңа көліктерде сүтті қажетті температурада сақтайтын тоңазытқыштар бар. Тараздағы машина жасау зауыты, теміржол, жылу энергиясын өндіретін мекемелер мен тау-кен байыту салалары үшін қажетті бұйымдар шығарады. Жуырда оларда даму қорынан көмек қаржы алған. Бұл кәсіпорын жұмысының ілгерілеуіне жол ашты, дейді зауыт басшысы. Деньги достались бизнесу. Бұл қыруар қаржы кәсіпкерлерге бар болғаны жылына 6% жеңілдікпен берілді. Қазіргі күні 433 отандық тауар өндіруші мемлекеттің осы бір қолдауына ие болып отыр. Көмек қаржы алған кәсіпорындардың бірі тамақ өнеркәсібін дөңгелетсе, енді бірі киім тігеді, құрылыс материалдарын шығарады. Бір сөзбен айтсақ, бұлар қазақстандық өндірістің негізін қалайтындар. Отандық кәсіпорындарға үлестірілген мемлекет қаржысының қайтарымы орасан. Бұл ең әуелі ел экономикасының қарыштап дамуына ықпал етеді, дейді даму қорының өкілдері. Айталық, биылдың өзінде 23 жаңа кәсіпорын іске қосылып, 100 құрық тауар өндіруші 25 миллиард теңге жеңілдетілген несие алған. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Әсет Асайынов, Қарағанды облысынан.